Bugün kün tutuldu. Bul erekşe sätte әлемдегі 60 мемлекеттің тұрғындары байқаған. Сирек болатын астрономиялық құбылысты қазақстандықтар да тамашалады. Күннің тұтылуы әсіресе еліміздің солтүстігінде ұзарақ сақталған. Павлодар, Өскемен, Семей және Петропавл қалаларында тұтылған күн 36%-ке көрінген. Аспан құбылысы кешкі 18:00-де басталып, 1 сағатқа жуық созылды. Күнді ай тасалап, дөңгелек диск тәріздес болып көрінді. Астрофизиктер биыл күн 4 мәрте тұтылатындығын айтып отыр. Бұған дейін күн ең ұзақ уақытта 2010 жылы 15 қаңтарда тұтылған еді.